сәлеметсіздер ме достар, бізге жазылды және де бір ғана лайк демесін басыды ұмытпаңыздар. Қазақстандықтар қаңтарда қанша күн демалады? 2023 жылғы қаңтар айында қазақстандықтар 3 күн, 1-ші, 2-ші және 3-ші қаңтарды демалады. 1-ші қаңтар жексенбіге түседі, сондықтан мереке 3-ші қаңтарға ауыстырылады. Жаңа жыл мерекесіне барлығы 4 күнге созылады. Биыл 31 желтоқсан сенбіге түсіп тұрған сондықтан 5 күндік жұмыс аптасы бардағы 1 күнге демалады. Православ, Рождество 7 қаңтар тойланады, бірақ биыл сенбіге сәйкес келіп тұрғандықтан ауыстыруға қарастырылмаған. Қазақстандықтар қаңтар айында барлық сенбі жексенбіні қосқанда 11 күн демалады. Бізді тамашалауды жалғастырыңыз.